Қонаев қаласында жартылай стационар жағдайындағы арнайы әлеуметтік қызметкер көрсетудің ерекшеліктері тақырыбында семинар өтті. Шараға облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Айгүл Манатқызы мен Қазақстанның кәсіби әлеуметтік қызметкерлерінің ұлттық альянсының Алматы және Алматы облысы филиалының жетекшісі Жанар Әбдіхалықова қатысты. Облыс орталығында 5 ай бұрын ашылған күндізгі болу орталығында бүгінде 30-дан аса ерекше бала тәрбиеленуде. Қонаев қаласындағы күндізгі болу орталығы 1 маусым балаларды қорғау күні қарсаңында ашылып еді. Әуелі бар болған 10 шақты баланы ортаға бейімдеуді бастаған мекемеде күн өте емделушілер қатары көбейіп келеді. Әрі олардың ортада өздерін қалыпты ұстау деңгейлері жақсаруда. Мәселен, 13 жастағы Дәулет Рахат туа бітті аутизмге шалдыққан баланың бірі. Орталық ашылған күннен осында түрлі әлеуметтік қызметтерді алады. Дәулет ағылшын тіліне қызығады. Семинарға келген көпшілікке шет тілінде өзі туралы таныстырды. Баласын орталыққа әкеле жүріп, анасы Анаргүлде осы мекемеге жұмысқа орналасыпты. Рематори ханна өз айтты, если сіздер жаңа жұмыс істейтін болсаңдар, істегілеріңіз келсе, орындар бар, жұмысқа кіріңіздер, балаңызда не болады, өзіңізде ұшақта жүресіз баланың жанында деп, сонымен жаңағы келісіп, біз осы жерге мен жұмысқа кірдім, баламды осы жерге алып келдім. Енді айтып отырмын ғой, 6 жыл құртылмаған бала, енді биылдан бастап уже кәдімгідей общий образовательный мектептің бағдарламасымен оқып, кәдімгідей барлық пәндерден құртылады. Оның бәрі осы центрға келген бір шетінен көмек. Орталықта дефектолог, логопед, психолог мамандар балаларға көмек көрсетеді. Емдік дене шынықтыру мен массаж қызметтері, ипотерапия да бар. Сондай-ақ қызмет алушылар дәрігерлердің жеке бақылауында болады. Барлығы 7 арнаулы қызмет көрсетеді. 1,5 жастан 18 жасқа дейінгі балалар осы орталықта ортаға бейімделеді. Семинар барысында облыстың әр ауданынан келген орталықтың басшылары өзара тәжірибе алмасты. Басталған кезде біздерде келген балалардың ішінде бұрында болса бұндай орталықтарға келмеген балалар бар. Мысалы, орталыққа бейімделмеген, қоршаған жан жағындағы өздерімен қатарлас балалармен ешқандай ара қатынасқа түсіп болмаған балалар. Осы орайға, осы жерге келіп, үйреніп, мысалы, менен ол әрқашан атап айтып кеткен келеді, өйткені біз басталған кезде осындай проблемалармен кездестік. 3 сағат, 4 сағат бойы жылайтын балалар болды. Солар бүгінгі күнде ортаға бейімделіп, өздерінің қасындағы құрбы құрдастарымен ойнап, ортаға бейімделіп, жақсы сондай қуанышпен келіп, жақсы қуанышты көңіл күймен үйлеріне қайтатынын атап айтқым келеді. Рима Төреханқызының айтуынша, күндізгі болу орталығы мамандарының үздіксіз жұмысының арқасында орталықта қызмет алушылардың динамикасында оң өзгерістер байқалуда. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.